Міне уақыт өтті. Бүгінгі күнде өзіңізде енесіз. Яғни келін түсірдіңіз жақында ғана. Хәм оны көпшілік инсалар көріп, қуанады. Екінші тараптан хайран қалады. Себебі, халқымыз сізді елеге шекем жас көреді. Біз өзімізде сондай. Меніңше бізді тамашылап отырған әрбір хаял қызда, әрбір инсанда бір сұрау туылуы мүмкін. Осы Айгүл Надирова өзі қашан қартаяды екен, жасарып бара тұрды деп. Себебі біз білеміз, сол көплеген хаял қызлар өздеріміздің сол аналарымыз, әжелеріміз де үйде сол телеэкран арқылы тамашалап отырғанда, өзім сол 80-ге шыққан әжем бар, сізді жақсы көреді, жақсы көріп қосықтарыңызды тыңдайды. Өзінің сәубетінде айтады, дым қартаймайды осы қыз деп. Оның келін, оның сыры хақында да айтып өтсеңіз, не қылу керек қыз бала қартаймау үшін, әмеше жасарып, көзал болып жүру үшін? Келін осы қызлар хақында көрсетуімізде сырын айтып өтсеңіз. Білмесем енді, білес біз Захида, сұрады маған көп береді, енді білмедім. Бәлкім енді жас деп жас, енді жас көрінет оң шығарман енді. Сөзді көп береді. Сыры не деді? Мен қайдам сыры жоқ, ешқандай сыры жоқ. Кеше жақында бір оқия болды. Ташкентте жүрсем, сол үлкен бір концерт сапарында, соққа өзара айтысып атып, сол Айгүлхан умуман қарымасы екен деп та, өзбекшелер. Содан кейін бірі айтады, ойнап, ендай бұл дейді, Айгүл апа бір эликсир табылған соны ішеді деп. Сосын бір жас үлкен не айтады, бір ұстаз. Яғау дейді, просто адам дейді, ниеті түзеу болса, іші қара болмаса, өзінің кеулі пак болса, тілегі де жақсы болса, адам қартаймайды деп, не? Мен оны өзімнің тәжірибемді көп көргенмен. Айгүлдің сондай, таза қызда бол, сонан кейін қартаймайды деп. Енді бұл затта алдыңғы басқа көрсетулерден берген, соқта мен баяғыда бұның және бір несі, сіз білуіңіз керек, Галина Мельникова деген Өзбекстанда диктор бар, диктор. Ол 80-нен асқан, жүда жақсы көрінеді, президентлер жүда құрмет етеді оны, үлкен абыройға ие. Мен сол апайдан өзімі қызмет көрсеткен ұнванын алватқан кезде, ол апайым бір үлкен бұй қызматлар үшін деген орден алватыр еді. Сол кезде сәубетлесіген мен, Галинапа, қалай сіз осындай дәрежеде қандай сұл болып тұрасыз? Жассыз, енді жасыңыз талайда, енді 80-нен асқан апай деген. Сол уақытта сол Галинапаға сондай сұрау берсем, маған білес пе, Айгүлчик, мен еш уақытта жамандық ойламаймын адамларға, өзім ішіне жаман заттардан сақламаймын, кек сақламаймын. Қандай да маған адамлар қиянет қылатын болса, қиянет қылдам, көп қылдам деп. Хаттеке өзімнің жақынларым, туысқанларымнан қиянет қылған уақытлар болды. Дегенмен солардан мен кешіргенмін, мүжда кешірімлі болып жасағанмын. Бәлкім сонда шығар менің сондай қазіргі уақытта сондай болып көрінісім, жас болып көрініп тұрғаным сонда шығар. Мен һәм сізге соны маслахат етер едім, да, еш уақытта сол ішіңізде жамалық ойламаң, ей жамалық сақламаң, ешкімге де. Себебі бұл өмір, сондай қысқа өмір, оны жақсы затқа сарпылауға, өзіңізді рауажландыруға, өзіңіздің армандарыңызға, өзіңіздің перзентлеріңізге жұмсағанды, басқа адамлардың сол өмірменен жасамауға, басқа адамларды гәп сөз қылмауға, соған сапламайсыз, тек өзіңізге сапласаңыз, торы сапласаңыз, хам өзіңіз тыңш жасайсыз, хам өзіңіз көзал боласыз деген сөздері бар еді, бәлкім сода шығар. Рахмет, дұрыс. Демек, инсанның ішінде ешқандай кек, инсанға деген ешқандай өкпе, өсек болмаса, инсан көзал болып жасайды. Бұл да бір сыры. Әлбетте. Рахмет. Келін жоғарыда ене менен келін хақында кеңірек тоқтап өтсек, жоғарыда сұрауымызды басқа сұраулармен бөлініп кеткен еді. Жоғарыда айттық, келін мен ененің арасында қарым қатынас, яғни күйеусіз қарым қатынас себебі ажырым жағдайлары көбеймекте. Сіздіңше бұл неден келіп шығуы мүмкін екеуінің арасындағы сондай бір күйеусіз қарым қатынаслардың себебі? Хаял қызларымыздың еркелігі ме, яғни енелердің қателігі ме бір? Білесіз бе, Захида, шапат бір қолдан болмайды, екі қолдан шығады. Соның үшінде мен ойлаймын, бұны бір сөзбен айтуға болмайды, әр тәрбиелеме көріп шығу керек та бұл нәрсені. Тек қана қызыларымызды ерке, еш зат білмейді деп қойсақ,
ол да қате нәрсе, себебі ол қызлар, ол келіндер кімнің қызлары бәрібір. Яқ, енелер тек қана сондай залым екен, дым күш сала береді десе, қам онда болмайды. Себебі өздерім біреулерге қыз беріп отырыпты. Мәселен, бұл затты мен өзімнен келіп шығып айтып отырмын, себебі сіз білесіз. Мен жақында ғана келін түсірдім, әмде сол уақыттың өзіне мен қызам шығардым. Дұрыс, қызам ұзаттыңыз. Соңында мен екі тәрбиелеме ойлаймын бұл затты. Бір уақыттың ішінде болғаннан кейін, әзір мен келін түсірдім ба, үйге келін келгеннен кейін бәрібір ол басқа шаңырақтан келген саған. Басқа шаңырақта тәрбиеланған. Оятын дәстүрлер, үрпәдетлер, ұлыма не қыласам екен? Аурасы басқаша. Аурасы басқаша. Мысалы, ол бірден сенің үйіңе икемлесіп кете бермейді, бірден саған ізіңе түсіп кете бермейді. Лекін сен сол өзің үйіңе икемлесу үшін, сен өзің шаңыраға қарату үшін, мен ойлайма, ол енен қолындағы зат шығар. Қаратасаң, қаратқанда сол ақыл сөз, насиятларымен айтасаң, көрсетесең, сабыр қыласаң, көп затын жасырасаң, үндемейсең, керек жерінде сөйлейсең, тек қана сразу басын алып тастай бермей, керек жерінде сөйлеп, керек жерінде басынан сипап қою керек деп ойлаймын. Керек жеріне еркелетіп, себебі олам біреудің қызы, әлпешілеп, әшіреплеп өсірген қызы. Сол өзім келіме қарап атқан кезде, өзім қызыма қарағандай боламын. Себебі менің қызым һәм сол возраста, һәм сол уақытта олам басқа бір үйдің ішіне келін болып түсті. Һәм де мен ойлаймын, мен біреудің сол баласын әшіреплеп, абайлап, жақсылық істесем, соны өзім бауырыма басам, менің қызыма да бұзат қайтады деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Бұл дүния өзі сондай зат. Шашбалары әлуан қырмызым еркелетіп әлпешлегенім періштеде бір дана қызым ла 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 сені ұяға барған жерде бақтың ашылғай және өзің ата анаңа апа қызым шашларың ұзын шашларыңды ықбал тарасын көздерім мөлдір қия қас қызым бақтың саған күліп қарасын жұртқа шашылған дұзың ұзақ несіп етке бақтың ала парвас несіп етіпті арзуларға жеткесең жаным аштық туған үйден есікті бәлен болғай құсым парвасын мәрт опадар жолдасың болғай қызым алтын айдар ұл қыздың ай дидарлы анасы болғай
сары, альван кырмызым, ак сүтүме, ыр заман жаным, бир Алладан тилеймен бактын. Келін менен қыздың бір-біріне жақсы қарым-қатынасы, білесіз, біз ақида. Бұл тек қана келін менен қыздан ібарат емес. Бұл қыздың ата-анасымен ібарат. Қыздың ата-анасы қандай етіп қызды тәрбиелеген болса, ертеңгі барған үйіне, көнігуіне, со үйіне сіңісіп кетуіне, со бақытты шаңырақ болып кетуіне, со жасыл келлердің алғысыларын алып, ақпатияларын алуына жәрдем береді. Мен ойлаймын, қызды һәм шаңырақта қыз пайда болды ма, оны дұрыс тәрбиелеу керек деп ойлаймын. Һәм еркелетіп білу керек. Әлбетте, қыз деген бұл қонақ. Дұрыс. Қызды еркелету керек. Қызды әлпештеп, әшіреплеп, қызға көп сый беріп істеу керек. Лекін екінші жағынан оны жақсы да тура жолға салып тәрбиелеу да керек. Көргенді қылып, оқымысылы қылып, тәрбиелі қылып. Бұл қыздың келешегі да соны атана білу керек. Менің қызым ерке, менің қызым оны істемейді, менің қызым мұндай, менің қызымды мынандай етіп еркелетіп, һәм мен нәрсені әперіп қою дәрежесіне мен сондай дәрежеге ие емес, менің қызыма қалған заттар керек емес деген зат, мен ойлаймын, тек қана қызының ертеңгі бақытты келешек құруына бұл кесент береді. Енді екінші тәрептен сол ене болатын болса, онда ене һәм ойлану керек та, өзі һәм бір уақытлар қыз болған ғой. Дұрыс. Соны ойлау керек шығарда. Өзі һәм бір уақытлар қыз болған, өзі һәм бір уақытлар сол енесі болған шығар. Өзінің һәм қызы бар шығар. Мен айтқандай, мәселен, мен өзімнің мысалымда келтіретін болсам, мен келініме өзім қызыма қарағанда деп қараймын. Егер мен қызым болғанда, мен не дер едім бұл келінге? Менің қызым ұсының орнында болғанда, мен қайтып сөз сөйлер едім, мен қайтып бұны басынан сипайын ба, емаса бұны торлайман ба, содан келіп шығаман да. Соның үшін мен ойлайман, қызды тәрбиелеп атқан ата-ана ағайым, қыздың шаңырағына байланысты да, қыздың анасына іште көп нәрсе байланысты, тек қана келін менен ене емес, өзіне өз болған зат емес. И екінші тәрептен әлбетте, бұйырда күйеу, дыңам, орны рөлі күшті. Мәселен, мен сол өзім балама һәм уақытта айтамын. Келіншек алдың ба, келін алдың ба, сыйла, сыйлап біл, сөзбенен бола ма, гүлменен бола ма, кішкентай сауғаменен бола ма, умуман сен сыйлап біл, орнын орнына қойып біл. Һәм уақытта құрметіңді көрсет, ол саған он барабар көрсетеді. Сен оған кішкентай ғана сый қыл, ол сені сол сыйың үшін он барабар үлкен сый бермегенмен сені сыйлап құрметлейді. Соның үшін де мен ойлаймын, балаға да айту керек. Еш уақытта көп жерлерде мен естімен баласын қызғанатыген, баласын сол келіннен қызғанған. Иә, ондай болмау керек. Баланы келіннен қызғанбау керек. Баланы наоборот, керісінше келінге тура қаратып қою керек та, жол жаба көрсету керек. Бұл мен ауқатым сырмет, бұл өйтпеді, бұл өйтпеді емес. Яқ, егер сіз балаңызға, мәселен, келінге жақсы қара, келінге мұнандай сыйғы, келінге бүйт, өйт десең, балаңыз ұжы біледі. Менің келіншегіме, менің анам сондай қарайтыкен ғой, жақсы көзбен қарайтыкен ғой, жақсы көреткен ғой, деп ұжы бала тұр қабылайды да. Соның орында, әлбетте, бала келінге жақсы мұнасебетте болса, келін, мен ойлаймын, енді сүйіп бір-бірін сүйіп қосылысқан жасшыбайлар, мен ойлаймын, балаға да анасына да өзінің, егер де шаңарақта жақсы тәрбие берілген болса, өзінің жақсы тәрбиесін көрсетеді, егер де хақиқатында тәрбие көрген болса. Дұрыс айтасыз, құс ұяда көргенін қылады дейді, демек сол тәрбиеленген шаңырағында қандай болып өніп өссе, тәрбиелілігінде екінші шаңырақта көрсетуі сөзсіз. Оған да орынды пікірлер болды. Қане еді, һәмме бірдей пікірлесе, сіздің сол пікіріңіз
һәр бер инсанга үгүт болот деген ойдамын. Себеби сол ененең сол өзүнүн перзентине, сол кенчегине этибарлы бол, мехир-мухаббатлы бол. Сол өзүңүз айткандай, азгандай гүл менен болсо да, этибар менен болсо да, ол хаял кызга үлкен этибар. Себеби өзү хаял кызлардың дүния карасы башкача. Азгана нәрсеге баладай қуанады. Дұрыс қой, өзің сам сондайсың. Мәселен, мен өзім жасым бар болса да қазірам, біздер мәселен, біздерге этибар берсе, күйеуіміз жақсы сөз сөйлесе, көшеден бір гүл алып келсе де, кішкентай мазалықлар алып келсе, біздерге бәрібір не қыл десем екен, қуанамыз, бәрібір ам. Қуанамыз, соның шайын демлеп, соның жақсы сөзіне еріп кетеміз еледі, бәрібір сонсан, мен ойлаймын, жақсы сөзбенен. Дұрыс айтасыз. Демек, біз сізді сол мағлұмат іздеген уақытта, сол жоғары оқу орнында бүгінгі күнде сол 25 жылдан бері ұстаз болып көптеген шәкіртлер таярлап келмектесіз. Шәкіртлеріңіздің көпшілігі сізді мақтады, бірақ екінші тәрептен сол біздерді жақсы жолға бағдарлау үшін қатал ұстаз ретінде де айтты. Яғни сол күйіп-пісіп, қатал ұстаз деді бір сөзбенен айтқанда. Демек, сіз бірақ шаңырақта қатал ене емессіз. Шаңырақта қатал ене болмауға әрекет қыламын, и оны менің перзентлерім сол мен қатал болмауыма да сол жол қоймауға әрекет етеді. Лекін олар біледі. Енді хамен мама дейді ғой. Мама строгая білеміз. Мама ашуланса, ой, ашуландырмай қойық оны деп. Соған апармауға әрекет етеді. И менің өзім хам жұмыс-жұмыспенен, шаңырақ-шаңырақпен. Бар, мен ұстаз, ұстажылықпен, үйде ана, ене, ол басқа нәрсе деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Оған да орынды пікірлер болды. Демек, әзіз достар, қадірлі қыздар хақында көрсетуімізді бүгінгі санын асығыслықпенен көрген көз алқыз келіншектер, көрсетуіміздің бүгінгі санында Өзбекстан Республикасына қызмет көрсеткен артист, сіз һәм біз сүйген қосықшы Айгүл Надирова көрсетуімізде мейманда болды. Тілекке қарсы бізге берілген уақыт өз жұмағына жетіп қалған екен. Келің сөзіміз жұмағында бүгінгі өсіп жатырған жас өспірім қайыл қыздарымызға сол шаңырақ деген ұлы дәрігайға енді қадем басып отырған жас шаңырақларға, яғни жас келінлерге өзіңіздің өмірлік тәжірибеңізден келіп шыққан халда хаял бақытлы болу үшін не қылу керек, шаңырақ тыныш болу үшін не қылу керек, бір сырын қысқаша айтып өтсеңіз. Енді бақытлы шаңырақ құру үшін әлбетте көбінесе әйел адамнан байланысты, не дегенменен тазадан келін болып түскен қызларға мен айтпақшыман, бұл жаңа шаңырақ, жаңа босаға бәрібір ол басқаша, басқаша дүния, басқаша мемлекет, ол ма өзінің заң қағидалары бар. Соған қандай да бойсынуға, соларға үйренісіп кетуге, соған құр сыйды көрсетуге әрекету керек. Сіз сол шаңырақтағы перзентін, баласын қалегенсіз, демек сіз соның анасынан, соның үйінің ішіндегі дәстүрлерден хамесін кессіз көніңіз керек, мүмкіншілігі болғанша, мүмкіншілігі болғанша. Мен ойлайман, бәрбірім жақсы сөз, жақсы қызмет қарқандай адамды жақсылыққа алып келеді. Еш уақытта қайдам енді ол қандай адам болу керек, егер сіз әме заты жақсы десеңіз, сыйласаңыз, құрмет істесеңіз, қызметін қыла берсеңіз, лекін ол сізге дым қарамайтын болса, онда ол басқаша адам. Лекін мен ойлаймын, жақсы сөз, жақсы құрмет іздет, қызмет ету, ол әр бір келіншектің парызы. Енді білесіз бе, Захида, қазір қызларымыз жұда ақылы, себебі интернет тармақларында көп қана психологияны естеді, көп затлы көреді, үйренеді. Хамен нәрсені интернет арқалы үйренуге болады, жақсы затларды, енді жаман затларым көп бізде, лекін өзінің ақылына салып, сонымен ойлайман. Мәселен, біздер түскен уақытта біздер қандай кенше едік, біздер ойлайман да өзімді. Қазіргі қызларды қандай? Қазір қызлар жұда білімді, ілімді. Лекін бір нәрсені айтып өткім келеді, көп қана интернет арқылы информация бар ғой, өзіңіз білесіз. Әр бір қайсына еріп, өзіңіздің шаңырағыңызға тура келмейтұғын, өзіңіздің менталитетке тура келмейтұғын,
ақылларды интернеттегі беріп атқан сіздерді ақылларды өзіңізге мынандай неғылесің мочалкадай губкадай сорып алу шарт емес еш уақытта һәм уақытта қандай да бір информация алатын болса мен ойлаймын өзім менің шаңырағыма тура келе ме күйеуіме тура келе ме өзіме тура келе ме менің ата анама жараса ма бұл затлар мен істесем деп һәр тәрбиелеме ойлап тәрізге қойып істеген істесем мен ойлаймын өзіне пайдалы затам алады һәм өзім ұтымлы болады да бақытты шаңырақ құруға бұл зат жәрдем береді енді және бақытты шаңырақ құру үшін мен ойлаймын сабырлы болу керек өмір деген бұл қар қилы тосқылықлардан биіктерден шұңқырлықтардан ібарат өзіңіз білесіз соның һәммесін сабырлықпенен жеңіп келу керек сабырлық керек бұл жерде ақылылық керек әлбетте рахмет білесіз бе достар көрсетуіміз арқылы біз айгүл нәтижеровадан әжей пікірлер жеке өзімнің өміріме керек болғанда ұсынысыларды алдым десем еш қателеспеген боламын әлбетте сіздер де өзіңізге керек жерлерін түртіп алдыңыз деген ойдамыз көрсетуіміздің тек арғы мақсаты де бүгінгі күндегі сол жас өспірім қыздарды әсіресе сол жас келіндерді дұрыс жолға бағдарлау һәм осы үлгілі шаңырақлар қатарына осы инсалар арқылы жол жоба көрсету десек еш қателеспеген боламыз демек келін сөзіміздің жұмағыны көрсетуіміз хақында екі ауыз пікір айтсаңыз захида енді көрсетуіңіз көріп бараман қазір мен маған кеңірек информация бердіңіз лекін қазіргі дәуірде жақсы теманы алып барады екенсіз әмде енді каналыңызда бұл көрсетуді мен ойлаймын ықыласмендтілері көп шығар жақсылар бәлкім да енді ортадағы жақсыларан бар шығар қазіргі алып жатқан темаңыз актуальный тема азыр айтып жатырсыз ғой ажырымалар неше процент болды 65% бұл жақсы бұл жақсы нәрсе емес та осы бұл ажырымалардың тек ажырым деп қоямыз оның арасында қалған қаншама перзентлер бар әкесіз я болмаса анасыз қалған солардан ойлау керек та сол үшін сондай ажырымалар көбеймеу үшін бақытты шаңырақтар бір болу үшін бақытты перзентлер бұл болу үшін бақытты перзент қаяқтан кейін келешекте бақытты шаңырақ болады егер ол әкесі шешесі бар сондай екі тәрбиелеме полноценный дейміз ғой сондай шаңырақта тәрбиеленген қыз бала я болмаса ер бала ертең өзінің шаңырағын жақсы етіп құра алады деп ойлаймын да егер ол әлбетте әкесі болмаса анасы жоқ шаңырақ болса әлбетте ол балада психологический травма болады да келешекте ол бақытты шаңырақ құруына бәрібір һәм қандай да болса бір кесеніп береді соның үшін да мен ойлаймын қазіргі дәуірде именно осы сіздің алып барып жатқан передачаңыз осы алып барып жатқан темаңыз жүда жүда керекті актуальный рахмет қатты қуанып қалдық һәм көрсетуіміз шумағында біз де өз кезегінде сізге сіздің дөрретушілігіңізге сіздің сол үлгілі шаңырағыңызға тек қана табыстар тілейміз әзіз достар қадірлі телетамашагерлер бүгінгі студиямыздың мейманы өзбекстан республикасына қызмет көрсеткен артист ұстаз көптеген шәкірттердің ұстазы десек те болады үлгілі шаңырақтың бақытлы анасы үлгілі ене қала берсе сүйікті яр десек қателеспеген боламыз өзіңізді көрсетуімізді көргенімізден қуаныштымыз көп күткен едік бүгін сол өзіміздің арзуымызға жеттік сіздің де сондай бір өмірлік тәжірибеңізден келіп шыққан үгіт насихатларды сіз арқалы АТВ телеканалымызда ең жайдырғанымыздан оған да қуаныштымыз шаңырағыңызға ықыласпен тілеріңізге екі ауыз жақсы тілегіңіз болса мархамат рахмет әуелен бар және айтамын сол сіздің сол көрсетуге мені рад еткен үшін рахмет сіздердің сол көрсетуіңізге телевидениеңіз каналыңызға раважыла тілеймін және де көп көп сондай жақсы көрсетулер ашылуына әлде рейтингіңіз көтеруге сол мен тілектеспін сол көрсетудің ықылас бетлеріне һәммемізге сол бүгінгі айтып отқандай бақытты шаңырақтарымыз көп болса мен ойлаймын еліміз тыныш болады еліміздің раважылануы биік болады бақытты шаңырақ дегенде тек қана өздеріміз үшін шаңырақ емес бұл бүткіл республикаға ауа бұл тәсірі бар үлкен соның ішінде мен ойлаймын сол өзіміздің қарақалпақ еліміз жда аз санлы болса да мен жда көп жерлерде боламын осы гастрольдік сапарларына басқа мемлекеттерде көп боламын әмде тек қана сол өзімнің қарақалпақ мәдениетімді өзімнің қарақалпақ қосықтарымды оларға ұнайымызбен әмде тарғибат етеміз біздер енді ен жайдырамыз соның ішінде һәме жерде
өзім мақтанып жүремін, өзімнің кішкене елім болса да, біздің елде сондай батырлар көп, біздің елде ақыллар көп, геройлар көп, біздің елде шайырлар көп, біздің елде сондай хош хабаз нелер көп, дәстүрлері ұрпадетлері, Ибрайым Юсуф айтқандай пілге ауыр, сондай бір сұлу-сұлу ұрпадетлері бар деп, мәселен, хамы жеріме мақтанып жүрмен, соң шында келін енді хамы ақта бақытлы шаңырақ құруға тұрсайық, бір-біріміз түсініп жасауға тұрсайық, себебі ол тек қана сіздің шаңырағыңызға емес, ал бүткіл республикаға, бүткіл біздерің елімізге, Қарақалпақ еліне тәсірі үлкен. Оға да орылы пікірлер болды, хақиқатында да Милеттің жүзі бұл әлбетте инсалар, ел бақытлы, милет бақытлы есапанады. Демек, әжайып пікірлерден кейін біз де көрсетуімізді жұмақлаймыз. Хәр бір хаялғыз бақытлы болуға лайық солай екен. Қызар хақында көрсетуіміз арқалы біз. Хәр бір хаялғызымызды бақытлы келешекке жетелі болып есапанады. Демек, достар, бүгінгі қызар хақында көрсетуіміз осының менен өз жұмағына жетті. Біз бенен бірге болғаныңыз үшін шексіз минеттарымыз әлбетте. Хәмеше сізлерге хаяллық бақыт тілейміз. Инсалар жолдасыңыз болсын. Сіздерменен бірге болған басаушыңыз Захида Шарбаева, қыздар хақында көрсету және қадірлі мейманымыз Өзбекстан Республикасына қызмет көрсеткен артист Айгүл Надирова. Осы орында болса, көрсетуімізді түсіруге жақыннан жәрдем берген пайтақтымыздағы пайызлы мәскан Эдисон ресторанына өзіміздің мінет ашылығымызды білдіреміз.